Жыл басынан бері Ақтөбе облысының полицейлеріне тұрмыста зорлық көрген 5000-нан астам тұрғыннан арыз түскен. Алайда тек 1000-нан астам әкімшілік іс сотқа жолданды. Тәртіп сақшыларының айтуынша, әйелдердің дені ашу ызасы қайтқан соң шағым жазудан бас тартады. Себебі олар көп жағдайда еріне қаржылай тәуелді. Тұрмыстық зорлық зомбылық көрген жандарға қандай көмек көрсетілуде? Тілшіміз анықтап көрді. Бақытты ғұмырге шөді армандап, сүйгеніне қосылған Людмила өмірден түңіліп кетердей болдым дейді. Екі рет құрсақ көтеріп, қос егізді дүниеге әкелгеніне қарамастан, жолдасы соққыға жығуды әдет қып алған. Әбден шаршаған келіншек дағдарыс орталығынан пана тапты. Жаралы жан дүниесіне шипа тауып, енді тұрақты жұмыс іздемекші. Үйде болса тыныштық бермейді, әрдайым ашулы жүреді. Ішімдік ішсе тіптен қатыгез, балаларға да қол көтереді, аяғым ауыр кезде де аямастан соққыға жықты. Дағдарыс орталығының өзге тұрғындары сұхбат бере қоймады, бірақ бастан кешкен оқиғаларында айтарлықтай айырмашылық жоқ. Барлығы да тәнге тиген соққыдан аружданы мен жанындағы дақ ауыр дейді. Сондықтан бірнеше ай психологтың көмегіне мұқтаж. Бізде орталықта бір әйел жадап жатты. Біз орталықта көмек алып кетсе де, бірақ келіп жаңағы психологиялық тұрғыда көмегін алып тұрды. Пока ішкі жан дүниесін, өзін сезімін жаңағы самооценка дейді ғой, көтеріп кәдімгідей дұрыс қалпына келгенге шейін осы орталықтан көмек алып тұрды. Бұл жерге келген жан баспанамен қатар азық түлікпен де қамтамасыз етіледі. Алтайға дейін алаңсыз өмір сүріп, тұрмысын түзеп алуларына болады. Қажет болса, психологиялық көмекпен бірге заңгердің де ақыл кеңесін ала алады. Негізінен ажырасу мен алиментке құжат рәсімдеуді өтінеді. Балаларды балабақша мен мектепке орналастыру да мойнымызда. Алғашқы медициналық көмек те көрсетіп жатамыз. Психолог әйелдерден бөлек балалармен де жұмыс істейді. Биыл бұл орталыққа отбасындағы зорлықтан бас сауғалап 150 адам келген. Олардың 30-ы бірнеше қайта оралыпты. Көп жағдайда зәбір көрген жан полицейлерге арыз жаза бермейді. Сондықтан да тәртіп сақшылары шарасыз болып отыр. Дегенмен жыл басынан бері отбасын ойрандаған тұлғаға қатысты 1000-нан астам әкімшілік іс сотқа жолданған. Мінезіне ерекше талап қойылған, 1037 хаттама қанағаттандырылды. Сонымен қатар құқық қорғау нұсқамасы жыл басынан бері 3563 қорғау нұсқамасы қойылды. Ол жанжал қойылған мен отбасын ойрандаушыларды жет сайын отбасына барып тексеріп тұрып, олардың мінез құлқына байланысты түсініктеме алынады. Полицейлер тұрмыстық зорлық зомбылықты азайту үшін заң талабын күшейту қажет дейді. Яғни құзырлы министрліктің қолға алған жобасы жүзеге асса жағдай түзелетіндігіне сенімді. Мәселен, тәртіп сақшыларының назарына бірнеше рет ілінген тұлға әйелі кешіргеніне қарамастан жауапқа тартылуы тиіс. Ал әкімшілік қамаққа алу мерзімі 20-дан 25 тәулікке дейін. Бұдан бөлек қоғамдық жұмыс атқаруда міндеттеледі. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.